Намазхан қыздарға өз араларында қатты сезімдерге берілмей, о деген сөзіміз өзін жоғалтқатын дәрежеде әдеп аясынан шығып кетпей, сол сезімге қатты берілмей билеулеріне болады. Расулла саллаллаһу алейхи ва саллям заманында билеп атқан Айша анамыз өзі құрбы құрдастарымен билеп жатқандығына тыйым салғаны салмағандығын біз кітаптан көреміз. Сондықтан бұна әдепке байланысты өз арасында дене қимылдарын бақылай отырып билесе оқасы жоқ.